Осы күні шаһарымызда апаттық жағдайда тұрған ағаштар көп. Жасы 40 жылдан асқан жасыл желектер тұрғындардың әсіресе балалардың үстіне табан астында құлап кетуі мүмкін. Оқыс оқиғаны алдын алу үшін коммуналдық кәсіпорында іске кірісті. Биыл 400 ауладағы қисайған ағаштар кесіліп, елді мекен сыртына шығарылмақ. Осы жұмыстарға қала қазынасынан 10 миллион теңге бөлініп отыр. Интернационал көшесі 48-ші үйдің ауласында электр шынжырлы араның дыбысы естіледі. Коммуналдық кәсіпорынның 20 шақты жұмысшысы апатты жағдайда тұрған ағаштарды бөлшектеп, бұталап, екі жүк көлігіне трактордың көмегімен артып жатыр. Үйеңкі теректердің аулада өсіп тұрғанына 40 жылдан асқан. Қазір бір жаққа жантайып, қисая бастапты. Жасыл желектер кез келген сәтте адамның немесе көліктің үстіне құлап кетуі мүмкін. Были такие случаи, когда они падали и на гаражи, и на лавочки. Алдыңғы жылдары ауламызда өсіп тұрған үш қарағаш өзінен өзі құлады. Абырой болғанда ешбір адам зардап шеккен жоқ. Осы жылы біз аталмыш мәселені шаһар басшысының есепті кездесуінде көтердік. Марат Тасмағанбетов өтінішімізді жерге қалдырмады. Алғысымды айтамын. Одан басқа қала әкімі Марат Тасмағанбетовтің тапсырмасы бойынша осы үйдің ауласына балалар алаңқайы орнатылмақшы. Жалпы биыл 400 тұрғын үйдің ауласы абаттандырылмақ. Сумма выделенных средств. Биыл шаһардағы апаттық жағдайда тұрған ағаштарды кесуге қала қазынасынан 10 миллион теңге бөлінді. Биыл 400 ауладағы ағаштар кесіледі. Негізгі жұмыстармен Еңбек Қызылжар кәсіпорны айналысады. Көктемде Интернационал көшесіндегі 48-ші үйдің тұрғындары өз қаражаттары есебінен аулаға қайың ағашының жас көшеттерін отырғызбақшы. Осылайша олар қаланы көгалдандыруға тамшыдай болсын үлестерін қосады. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.